Кешсары кардакта агайын арага тура бир апта салып апта багдарламасын кайта сунбакбыз. Казыр адеттегидей өткөлө турган жетидеги маңыздуу окуяларды жепке тизип кортунду жасайбыз. Элдеги жана өңүрдөгү жаңылыктар менен тикелей эфирде бөлүшөтүн Байболат Бектемирулу алдымен кезекти аңдатпага берейик. Аткарар шаруа шаш этектен. Облыстык аппарат отурусунда кыз мезгилинде жолдорду күтүп устоо менен тургун үй курулушу сөз болду. Қазақстанда атом электр станциясын салу қажет пе, жоқ па? Экономикалық және саяси мәселе бойынша Петропавлда жария талқылау өтті. Шауып жүрген жігіт шалқасынан түсті. Петропавлда жаттығу барысында алған соққыдан ажал құшқан футболшыға қатысты тергеу аяқталған жоқ. Аңдатпа аркылы кыскача шолуу жасадык, энди барлыгын рет-рети менен баяндайык. Петропавлдын солтүстүк какпасында орналасқан аурухананы билбейтин, айтпаган адам жок шыгар. Жасыратыны жок, басында, ягъни алгачкы кирпиши каланган шакта бөркүмүздү аспанга атып куандык. Артынша куанышыбыз суу сепкендей басылды. Тәп-тәуір тұрғызылып жатқан әлеуметтік маңызы бар нысанның құрылысы бір күні тоқтады да қалды. Түрлі алып қашпа әңгіме жүрді. Содан бір жұма уақытта өтіпті. Қарақұрым халық заманауи емдеу орнының салынғанын көп кешікпей ашылғанын қалайды. Өкінішке қарай, бұл бүгін немесе ертең шешілетін шаруа емес. Облыс акымы Гавиз Нурмухамбетов, Түркиялык Юдей Групп компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы Арслан Хусейнмен жүздесті. Кездесу барысында денсаулық сақтау саласындағы серіктестік мәселелері талқыланды. Орталық мемлекеттік органдармен бірлесіп, көп салалы аурухана құрылысын жеделдету бойынша белсенді жұмыс жүргізілуде. Біздің облыс үшін бұл маңызды жоба болып саналады. Жаңа аурухана заманауи қондырғылармен жабдықталып, дәрігерлер мен науқастарға қолайлы жағдай жасалмақ. Осылайша солтүстік қазақстандықтар жоғары сапалы медициналық қызметке қол жеткізеді. Бұл туралы өңір жетекшісі әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Қылышын сүйретіп қыста келе жатыр. Білек сыбаны қамдан басақ болмайды. Бұл айтылған барлығына қатысты. Тізімге жолдың жай күйіне жауап беретін жандар да енеді. Олар техниканы жанар жағар майды инертті материалдарды қазір дайындап, жол шетіндегі шөп пен бұталарды шабуы тиіс. Әйтпеген жағдайда трассаларды қар ұстайды. Ат құлағы көрінбейтін боранда немесе сүйіктен өтер аязда діттеген жеріңе уақытында жете алмасаң, біраз қиналасың. Мұндайға жол бермеу мақсатында облыстық аппараттың отырысы өтті. Жиында аймақ басшысы жауапты тұлғаларға тапсырма жүктеді. Облыстың автомобиль жолдарының желісі 9000-ға жуық шақырым құрайды. Оның ішінде 2000 шақырым республикалық, 1983 километр облыстық, 5043 километр аудандық маңызы бар жолдар. Жалпы 2023-2024 жылдары облыс жолдарын қалыпта ұстауға бюджеттен 1,3 миллиард теңге бөлінді. Соның 400 миллион теңгесі алдағы қыс мезгілінде қардан тазалауға бағытталған. Тас жолдар мен көшелерді қардан тазартуға 13 аудан бойынша 6 ұйым жұмылдырылмақ. Кроме того, в зимнем содержании автомобильных дорог района. Бұдан бөлек қыс мезгілінде жолдарды күтіп ұстауға 220 ауыл шаруашылық құрылым қатысады. Жалпы алдағы қыста жолдарды күтіп ұстауға 142 техника мен 278 маман жұмылдырылмақ. Техниканың барлығы да жазғы уақытта жөндеуден өтіп, бүгінде қысқа дайын тұр. Бұдан бөлек басқарма балансында 2 шнекаратор бар. Бұл көлікпен қар басқан учаскелерге еш қиындықсыз жетіп, қозғалысты қайта реттеуге болады. Жергілікті маңызы бар автожолдар желісі 7000 шақырымды құрайды. Соның 863-і жылда қар құрсауында қалады және 266 учаске тұрақты бақылауға алынған. Қазіргі таңда аудандар мен жауапты мекемелер жол жиегіндегі бұталарды кесу, шөптерді шабу, су өткізетін құбырларды қоқыстан тазарту жұмыстарын іске асырып жатыр. Дегенмен Ақжар және Есіл аудандарында жұмыс салғырт жүргізілген. Өңір жетекшісі аудан әкімдеріне осы бағытта жұмысты күшейтуді тапсырды. Акимы районов города Петропавловск необходимо закрепить ответственных лиц. Петропавл қаласы және аудан әкімдеріне қыс мезгілінде жолдарды күтіп ұстауға жауапты маманды бекітуге тапсырам. Сонымен қатар дайындықты да тиісті деңгейде жүргізу керек екенін естеріңізге салам. Ертең тұрғындар қар құрсауында қалып, қозғалыс шектеліп жүрмесін. Бұдан бөлек көшелер мен жолдарды қардан тазарту, қарды шығару жұмыстарын іске асыратын ұйымдарды дұрыстап таңдаңыздар. Тұрғындардан шағым түссе, аудан әкімдері жауапқа тартылады.
Мұнымен қоса әр ауданда жылыту пункттері ашылып, халықты қабылдауға дайындалып жатыр. Бүгінгі күні облыс бойынша олардың саны 347-ні құрап отыр. Әкімдік отырысында қаралған келесі мәселе тұрғын үй құрылысы. Өңірде 49 көп пәтерлі тұрғын үй салынып жатыр. Соның 25-і биыл қолданысқа берілмек. Көп қабатты үйдің екеуі Ғабит Мүсірепов және Мағжан Жұмабаев аудандарында салынып жатыр. Петропавл қаласында құрылыс жұмыстары Жасөркен, Береке, Орталық және Қапай шағын аудандарында қарқын алған. Отдельно довожу информацию по застройке микрорайона Копай. Қапай шағын ауданында құрылыс алаңы 44,6 гектарды құрайды. Мұнда 2871 пәтерлі 27 тұрғын үй бой көтермек. Қазіргі таңда соның жетеуінде жұмыстар жүргізілген. Коммерциялық тұрғын үйлердің де құрылысы қыза түсті. Бүгінде 1924 пәтерлі 29 үй салынып жатыр. Жыл басынан 10 үй пайдалануға берілсе, жылдың соңына дейін 7 үй тапсырылады. Өңір жетекшісі ведомство басшысына және қала әкіміне тұрғын үй құрылысын кешеуілдетпеуге және жауапты мердігер компаниялар өзіне жүктелген міндеттерді тиісті деңгейде атқармаса оларға қатысты шараны бірден қолдануға тапсырды. Сегодня очень большая работа проведена. Бір жылдан бері облыс басшылығы жозықсыз мердігерлермен шарттарды бұзып, олардың орнына жауапты құрылыс компанияларының конкурс арқылы анықтау бойынша жұмысты қарқынды түрде жүргізді. Мердігерлермен кездесулер ұйымдастырылды. Осының арқасында бірнеше нысанда құрылыс жұмыстары қайта жанданды. Бұл бағыттағы жұмыстарды әрі қарай жалғастыруға жет. Коммерциялық тұрғын үй құрылысын ынталандыру құралдарының бірі апатты немесе тозығы жеткен деп танылған үйлерді бұзу арқылы тұрғын үй қорын қайта құруға бағытталған жаңа қала бағдарламасы болып табылады. Биыл бағдарлама аясында 2 үй салынып жатыр. Мұнымен қоса Петропавл қаласы бойынша 270 гектар алаңда жеке тұрғын үй құрылысына Солнечный және Оңтүстік шағын аудандарында 2567 жер учаскесін беру жоспарланған. Облыс әкімінің жұмыс сапары жалғасуда. Өткен аптаның соңында аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов Айыртау мен Есіл ауданында болды. Жолда Қызылжарға да соқты. Ал ағымдағы жұманың ортасында өңір жетекшісі Уәлиханов пен Ақжарға ат басын бұрды. Арнайы әзірленген бірнеше материалды назарларыңызға ұсынамыз. Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жұмыс сапарымен Айыртау ауданында болды. Аймақ басшысы алдымен Шалқар ауылына ат басын тіреп, жаңа сорғы станциясының құрылыс барысымен танысты. Жауапты істі Универсал Строй Сервис серіктестігі ағымдағы жылдың мамырында бастаған. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жүзеге асырылып жатқан жобаның құны шамамен 675 миллион теңгені құрайды. Үш резервуар салдық, 30 километр труба салынды. Осы биыл бітіреміз деген ойдамыз. Негіз 24 август айына біту керек. Бұл жұмыс біз осы жылға бітіруге неге батыр, планда батыр. Техника қазір бізде мұнақта екеу жұмыс жаса батыр. Екеу ар жақта 20 адамдай жұмыс жаса батыр. Второй проект, который реализуется, это село Айыртау. Айыртау ауылында да осындай жоба жүзеге асырылып жатыр. Екі жылға жоспарланған жұмыс былтыр басталды. Шаруа 1-ші қарашаға дейін аяқталуы тиіс. Қазір Шалқарда 550, ал Айыртауда 600 адам тұрады. Бүгінгі таңда ауданда 29 елді мекен болса, соның 79,6% орталықтандырылған желіге қосылған. Осы екі нысан іске қосылғасын пайыздық көрсеткіш 84-ке жетеді. Ал Лабанов ауылында өңір жетекшісі тұрғызылып жатқан дәрігерлік амбулаторияда болды. Мұндағы мердігер де нысан құрылысын ағымдағы жылдың мамыр айында бастаған екен. Площадь застройки. Құрылыстың жалпы ауданы 432 шаршы метрді құрайды. Дәрігерлік амбулатория бір ауысымда 30 адамды қабылдамақ. Жобаның құны 286 миллион теңге. Жұмыс аяқталуға жақын. Нысан 20 желтоқсанға дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Өткен жылдың 42 айында Лабанов ауылында орналасқан мына ғимараттың тамырына қайта қан жүгірді. Бұл жерде қазір Зейнеп жоғары көпсалалы колледжі орналасқан. Бүгінде білім ұясы Алматылық университеттің сенімгерлік басқаруында. Алматыда белгілі бір оқу орнына иелік ететін жерлесіміз. Елдің патриоты өзінің кіндік қанын тамған жерге тікелей көмек көрсетуге бел буған екен. Колледжді қалпына келтірді. Жақсы жұмыс. Сапалы білім алыңыздар. Қазіргі таңда сұранысқа ие болу керек. Өткен жазда оқу ғимараты күрделі жөндеуден өтті. Сырттан келетін жастарға жатақханада әзірленді. Инвестор колледжді қазіргі күйге түсіру үшін 350 миллион теңгеге жуық қаржы құйған. 2024 жылы білім ұясы толық жобалық қуатқа шығып, 450 студентті оқытуды жоспарлап отыр. Уже сейчас у нас 205 студентов.
Қазірдің өзінде бізде еліміздің 13 қаласы мен облысынан 205 студент оқиды. Биыл 28 жұмыс орнын аштық. Келешекте көрсеткіш артады. Мамандар әзірге 3 білім беру бағдарламасы бойынша жұмыс істеп жатыр. Алда уақытта олардың саны 15-ке жетпек. Мұнда сапалы білім, инфрақұрылым мен жатақхана бар. Біздің мақсат еңбекқор әрі өзгерістерге құштар жастарды дайындау. Әр елді мекенде проблема бары айдан анық. Солармен танысу әрі шешу үшін аймақ басшысы аудандарды аралап жүр. Встречаясь с населением, конечно, нам интересно. Тұрғындармен кездескен кезде біз халықтың қалай өмір сүріп жатқанын, бүгінде қандай мәселелері барын білгіміз келеді. Осы күнде мемлекет тарапынан түрлі бағдарламалар жүзеге асырылуда. Бағдарламалар ауылдардағы инфрақұрылымды жақсартуға және ондағы тұрғындардың өмір сүру сапасын арттыруға негізделген. Солар арқылы Лабановада жол мәселесі шешілмек. Сколько улиц вообще в этом поселке? 13 улиц, да. Из них 10 с асфальтовым покрытием? Нет, нет, одна с асфальтовым покрытием, вот областная дорога только, и все. Остальные без асфальтового покрытия. Грунтового покрытия? Грунтового, да. Мы в прошлом году, мы в прошлом году делали проект с моей документацией, но сейчас чуть-чуть изменились требования, то есть нужна экспертиза. Будем делать смету. А сколько дорог? Три улицы. Три улицы. Основные три улицы. Давайте проводите экспертизу, потом заявляйтесь. Айырта ауылында аймақ басшысы Шалқар Грейн серіктестігінің асты қоймасында болды. Как по качеству этого года? Третий, четвертый, пятый. Да, класс. А третьего класса сколько? Третьего класса около 4000 тонн намолотили. 4000 из какого объема? Вы же зерновые закончили? Мы... Зерновые заканчивали. По вашему району? Сіздердің аудандарыңызда астықтың 99%-дан астамы қамбаға жеткізілді. Аудан бойынша орташа шығымдылық 11,1-11,8 центнер. Майлы дақылдарды жинау көрсеткіші 60%-ға жақындап қалды. Мұндағы гектар берекелігі 7 центнер болады деп ойлаймын. Жер жырту, жемшөп дайындау жұмыстарын дер кезінде аяқтау керек. Дүйсенбіде мемлекеттік комиссия болды. Тауар өндірушілер көтерген мәселелердің барлығы мемлекеттік деңгейде шешілді. Кездесу барысында ауыл шаруашылығы тауар өндірушілері өздерін қызықтырған барлық сұрақты қоюға мүмкіндік алды. Келесі жылы су құбырында үлкен мәселе туындамақ. Желге ешкім күтім жасамады. Проблемаға назар аудару керек. Су құбыры әбден ескірген, кеңестік кезеңнен келе жатыр. Біз былтырдан бастап жобалық сметалық құжаттаманы жасау үшін құбырды балансқа белсенді түрде қабылдай бастадық. Деньги в бюджете есть. Надо обязательно заложить эти вопросы решать. Айырта ауданында Ғауез Нұрмұхамбетов Саумалкөл ауылында да болды. Мұнда тезис серіктестігі табысты жұмыс істеуде. Сейчас мы производим порядка 2 тонн за смену. Қазір тәуліктегі бір ауысында 2 тоннадай ерімшік өндіреміз. Келешекте күніне шамамен 5 тонна дайын өнімге жетеміз деп ойлаймын. Бізде 40-тан астам өнім түрі бар. 26 адам жұмыс істейді. Жұмысшы санын арттырғымыз келеді. Кәсіпорында жаңғыртуға 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалған. Жылына 700 тонна дайын өнім шығаратын цех сүт өңдеуге және жұмсақ ірімшік шығаруға негізделген. Тауар бүкіл ел бойынша сатылады. Саумалкөлде аймақ басшысы жаңа орталық қазандықта да болды. Құрылысы 2020 жылы басталған нысан 2024 жылы пайдалануға беріледі деп күтілуде. Жоба құны шамамен 446 миллион теңгені құрайды. Надо осталось освещение наружное сделать, столбы. А так все готово. Все готово, да, к работе. Да. Испытания прошли. Қазандық 20-дан астам үйді жылумен қамтамасыз ете алады. Сонымен қатар оған әлеуметтік нысандар қосылады. Есіл ауданында облыс әкімі Атамекен Агро Корнеевка серіктестігінің жұмысымен танысты. Агроқұрылым сүт фермасын салуда. Мы когда начали реализовывать этот проект? Ну, то есть они прошлого года начали. А оборудование что? Это Вестфалия. Вестфалия, да, немецкое все. Ну все, топовое взяли, все хорошее. Жоспар ауқымды. Серіктестік болашақта осындай бірнеше ферма ашпақ. Қоса кетейік, Корнеевкада серіктестіктің жеке тұқым зауыты бар. Облыс әкімі Ғауез Нұрмұхамбетов жұмыс сапарымен Уәлиханов ауданында болды. Кішкенекөл ауылында аймақ басшысы жабық үлгідегі жүзу бассейнінің құрылысымен танысты. Ол ұзындығы 25 метрді құрайтын 4 жолақтан тұрма. Алтын ЛТД серіктестігі жауапты іске шілде айының басында кіріскен. Шаруа келер жылдың сәуір айында аяқталуы тиіс. Это не фок построить, бассейн это очень сложно. Спорттық сауықтыру орталығына қарағанда бұл нысанды салу әлдеқайда қиын. Мұндай ғимараттағы ең маңызды дүние су құйылатын аумақ. Құрал жабдықтарға тазалыққа мән беріңіздер.
Спорт нысанда бассейнмен қатар жаттығу залы да жұмыс істемек. Облыс әкімі мұндай нысан аудандарда салына бермейтінін ерекше атап өтті. Өңір жетекшісі бір ауысымда 250 келушіні қабылдауға қауқарлы емхананың құрылыс алаңында да болды. Ғимарат келесі жылы пайдалануға беріледі. Шаруа кестеге сай жүргізілуде. Емдеу мекемесінің бас дәрігері аймақ басшысына медицина кадрларының тапшылығын айтты. Ауданға онколог, жалпы тәжірибелік дәрігер, хирург қажет. Кардиолога мы своего уже отправили учиться. Біз өзіміздің кардиологты оқуға жібердік. Ол резидентураға түсті. Биыл гинеколог жұмысқа қабылданды. Екінші гинеколог маман келесі жылдың сәуір айында декреттік демалыстан шығады. Мамандарды тартудамыз. Әкімдік көмектесіп тұрады. Бұдан кейін Хауез Нұрмұхамбетов Жолдасбай Агро серіктестігінде салынып жатқан тауарлы сүт фермасында болды. 2024 жылы іске қосылғаннан кейін агроқұрылым басшылығы 6000 тоннаға жуық өнім алуды жоспарлап отыр. Жалайыр Агрофудс та осындай мақсатта. Аталған серіктестіктің Ақбұлақ ауылындағы фермасы 1300 басқа шақталған. Ол бір айдан кейін іске қосылады. 20 ноября приехали, полностью все принять. Почему? Потому что объем работы большой. Ақбұлақ пен кішкене көлді аймақ басшысы жергілікті халық пен және дихандармен кездесті. Жүздесуде өзге ауылдардың да проблемалары көтерілді. Қызыл ту тұрғындары мектептің жөнделгенін қалайды. Многие здесь школы, они, ну, на самом деле малокомплектные. Ауданда шағын жинақты мектептер көп. Стандартқа сай емес. Бірақ біз оларды сол күйінде ұстап тұрмыз. Жабу жайлы мәселе көтерілген жоқ. Жөндеуге келсек, біз есептеу жүргізейік. Ойланып шешім қабылдаймыз. Ал Ақбұлақ ауылының тұрғындары жолдың нашарлығына шағымдануда. Мы просим вашего содействия, поддержки в выделении финансирования на асфальтирование внутри поселковых дорог. Районов в текущем году ремонтируется. Биыл аудандағы 4 елді мекенде ауылішілік көшелер жөнделіп жатыр. Келесі жыл жұмыстарды жалғастырамыз. Бюджетті бекіту кезінде Ақбұлақ ауылына қатысты жобаны енгізуге болады. Хауез Нұрмұхамбетов ауыл тұрғынына мәселе жерде қалмайтынын айтты. Ақбұлақ ауылында облыс әкімі Чехов атындағы орта мектепті де болды. Мұнда 70 оқушы білім алады. 2014 жылы нысан күрделі жөндеуден өткен. Бұдан кейін аудан әкімі Қайрат Пішембаев тұрғындарды сумен қамтамасыз ету бағытында атқарылған істі және ауылдардағы ахуалды баяндады. Бір ауылдарда қанша адамдар тұрады? Әр ауылда әр түрлі. Иә, 300-ден 250-ден басталады да, 300-700-800 ғой бар. Бізде қазір ауылдардан көшіп атқан адамдар, отбасылар бар. Бірақ 2 жылдан қарағанда кішкене тоқтады. Ақжар ауданында Ғауез Нұрмұхамбетов Талшық ауылындағы жаңа орталық қазандықта болды. Қазандық 2021 жылы пайдалануға берілді. Мердігер ТСК Титан серіктестігі. Қазандықтың жобалық қуаты 10,5 гигакалорияны құрайды. Қазіргі уақытта 14 нысан мен 16 көпқабатты тұрғын үй қосылған. Облыс әкімі ауыл тұрғындарымен кездесті. Атақты пара биатлоншының әкесі Александр Герлиц жергілікті жолдарды жөндеуді сұрады. Довели до Восхода, села Восход. Жол Восход ауылына дейін жөнделді. Өкінішке қарай Баймырза мен Горковский назарсыз қалды. Өз ауылымыздан Восходқа дейін 30 шақырым. Осы аралықта 1 сағатта еңсереміз. Бейінді басқарма басшысы бұл елді мекендерге апаратын жол келесі жылдан жөнделетін айтты. Талшық ауылындағы Батыр жабы хоккей корты алыстан көз тартады. Жаңа нысанның ішінде футбол немесе хоккей ойнағаннан кейін душ қабылдауға болатын және киім ауыстыратын бөлмелер бар. Сейчас на площадке находятся и хоккеисты, и футболисты. В круглогодичном режиме должен работать. Аймақ басшысы жылу желілерінің құрылыс барысында тексерді. На сегодняшний день всю крупную трубу закончили. Бүгінгі таңда үлкен құбыр толығымен тартылды. Бұл барлық жұмыс көлемінің шамамен 70% құрайды. Жүктелген істі 20 қарашаға дейін толық аяқтауды жоспарлап отырмыз. Ғауез Нұрмұхамбетов Ақжар ауданының агросектор өкілдерімен кездесті. Олардың азық-түлік корпорациясы алдында бірқатар міндеттемелер бар. Шаруалар болашақ астық есебінен егіс алдында ұйымнан қаржы алған екен. Қайтарылуы керек ақша 370 миллион теңге. Алайда бұл Уәлиханов пен Ақжар ауданы диқандарына қиынға соғуы мүмкін. Сейчас только дают качество зерна, по которому будет возврат, поэтому я думаю, что на следующей неделе мы сформируем уже точный пул, кто пойдет на пролонгацию.
Сапар соңында облыс әкімі 3000-ға жуық ірі қара бағылатын Тәуіт ауылындағы Бекет шаруа қожалығына соқты. Мұнда 73 адам жұмыс істейді, жалақы 210 000 теңге. Қожалық өкілдері гидропоника әдісі арқылы мал азығын өсіреді. Аймақ басшысы Нұрқат Агро серіктестігінің диірменінде де болды. Кешен тәулігіне 45 тоннаға дейін өнім шығарады. Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бағдарламаның басында қысқа дайындалу деп айттық. Біз алдағы кезеңге азық түлікпен де қамдану керекпіз. Картоп пен етімізді, тосап пен майымызды алып алсақ, бір шаруа азаяды. Әзірленуге тамаша мүмкіндік бар. Әр апта сайын Петропавлда ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі өтеді. Сөреге аудандардан жеткізілген сапалы өнімнің түр-түрі тонналап қойылады. Жақында мұндай мүмкіндікті Астана жұртшылығы еленді. Бас қалада солтүстік қазақстандық еңбекқор адамдардың қатысуымен жәрмеңке ұйымдастырылды. Дәстүрлі шараға қатысып, теріскейдің тауары елордада қалай бағаланатынын бағамдап қайтқан арна тілшісі Алдияр Айтбаев баяндасын. Елорда төрінде ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі. Солтүстік қазақстандық еңбекқор жандар астаналықтардың алдына 100 түрлі өнім қойып отыр. Желестеріміз жеткізген өнім көлемі 730 тоннаны құрайды. Жалпы ірі саудам Тәуелсіздік даңғылы 50 мекен жайында орналасқан өнер университетінің алаңында өтуде. Жоспарланған жәрменке 9-да емес, одан ерте басталды. Солтүстік қазақстандықтар өнімдерін сөрелерге шығарғаны сол еді. Елордалықтар пышақ үстінен бөлісті. Белгіленген уақытта аумақта инешаншар жер қалмады. Терескейден келген 100-ден астам жерлесіміздің саудасы бір уақытта қызды. Жәрмеңкеге көл көсір көгөніс жеткізілген. Қазылатар тізілген мұна жүк көліктерінде картоп, пияз, 40 қабат пен сәбіз тиелген. Барлығы 495 тонна. Бұл өнімдердің бағасы астаналықтар үшін қол жетімді болды. Сол себепті азықта ағайын келіп қана емес, қаппен де сатып алып жатты. Мамлюттіктердің машинасындағы мол өнім бірер сағатта орталап қалды. 40 қабат 120 теңгеден сатып жатырмыз. Сәбіздің бағасы 110 теңге, картоптың бағасы 100 теңге, и қызылша 110 теңгеден. Жалпы өнімнің көлемі бір 10 тоннадан асатын. Картоп бізде тұмар дейтін қыха бар. 40 қабат қалған өнім Бычков Иван Сергеевич деген белыйда өсіреді. Аққайындар өлкесіндегі алқаптардан жиналған балда бас қаланың тұрғындары арасында сұранысқа ие. Олар үшін өңірден өнімнің 10,5 тоннасы жеткізіліп отыр. Бір келісі үшін белгіленген баға 2000 теңге. Астанаға өз өнімін арнайы әкелгендердің бірі Дмитрий Сипура. Терескейдің тәжірибелі омарташысы жарты тоннаға жуық балын бала келген. На семейная пасека уже более 100 лет. Отбасылық омартамыздан 100 жылдан астам уақыт бойы бал жиналып келеді. Сауда сәтті өтіп жатыр. Өңірі балы қашанда қай жерде болмасын сұранысқа ие. Биыл араларымыз Аққайың мен Мағжан Жұмабаев аудандары аралығындағы алқаптарда болды. Тәтті беде балының бағасы сәл қымбатырақ, себебі оның берер пайдасы мол. Жәрмеңкеде балғын етте молынан сатылды. Барлығы 100 тонна өнім. Сиыр мен қой етінің келесі 2200, жылқы 2,5-дан саудаланды. Қазы мен жаясында мүшелерге деген баға 3000 теңге де бекітілді. Базарда балық пен қаз, үйрек еті де болды. Ауқымды саудаға солтүстік бройлер құс фабрикасы да өз өнімін жеткізіпті. 6,5 тонна құс еті мүшесіне қарай түрлі бағамен сатылып жатыр. Цены на 15-20% ниже рыночных. Мұнда белгіленген баға нарықтағыдан 15-20% төмен, сауда қызып жатыр, клиенттер көп. Біз еттің 17 түрін әкелдік. Орташа баға 950 мен 1200 теңгенің аралығында. Жалпы биыл фабрикада 908 тонна ет өндірдік. Жәрмеңкеде фабрика мен өндіріс орындарының өнімдерінен бөлек ауылдың есі аңқыған табиғи таза тауарлар да болды. Мәселен, үйдің ірімшігі мұнда 950, ал қаймағы 1850 теңгеден сатылды. Сары майда ағайын 4000 теңгеге таласа алып жатты. Көпшіліктің сұранысына Булаев майы да ие болды. Аталған өнім сатылған дүңгіршек маңында ұзын сонар кезек қалыптасты. Тауардың бір данасы 850 теңгеден берілді. Жалпы дәстүрге айналған шараға солтүстік қазақстандықтар жыл өткен сайын азық-түлікті молынан жеткізуде. Бұған себеп облыстағы жаңа өндіріс орындары мен шаруа қожалықтарының көптеп ашылуы. Ұн әкелдік 70 тонна, макаронный изделия әкелдік, мед әкелді, балықтың өндірін әкелдік бүгінгі. Бұл әкелген өндіріс біздің нарықтың бағасынан өте 15-20% төмен. Мына сүт өнімдері бізде келді. Сүт өнімдері бізде мысалы зенчик келді.
Катазенчика и компания всякие вот масло дел, колбаса өндірін, қаз мясо продуктын өндірін әкіз. Бағаны көтермеу үшін біздің өзіміздің ауыл шаруашылығы бөлімінің территориальный инспекция бар осында, соның бәрі қадағалап, бақылап жүрміз. Қалтаға ақпайтын, өнім сапасы өкіндірмейтін жәрменкеге ағайын дәні риза болдым. Сауда жасауға келген жандардың әрқайсысы өзіне керекті өнімді мол көлемде арзан бағамен сатып алды. Енді жылда келеміз ғой біз Петропавловскінің мен Өскеменге. Өскеменнен мед аламыз, Петропавловскін ұнын аламыз, сармай аламыз. Ет алдық, міне ұн алдық, сосын тағы бір қаз алдық, жақсы жүріп жатыр. Бағалар жақсы, базардағы сияқты. Менің Астана қаласына көшіп келгеніме 2 ай болды, өзім Петропавлдамын. Сондықтан осы жәрменкенің болатынын естіп қуана-қуана таң атпастан келдім. Бүгін жұмыртқа алдым. Алекридің жұмыртқасымда 420 теңге, Астанада оның бағасы 600. Және үйдің қаймағын алдым, ірімшігін алдым. Жалпы басқа төріндегі жәрменке 2 күнге созылды. Аққайындар өлкесінен аттелетіп жеткізілген өнімнің барлығы дерлік сатылып кетті. Айта кетейік, ауқымды шарға облысымыздың 13 ауданында қатысты. Сондай-ақ Шығыс Қазақстандық еңбек қор азаматтары да елордалықтарға өз тауарларын ұсынды. Олар Астанаға 244,5 миллион теңге сомасында 123,2 тонна өнім жеткізген екен. Ауыл шаруашылығы саласындағы бармақ басты көз қыстылық әрекет. Өңірде жергілікті атқарушы органдардың лауазымды тұлғалары ауылдарға жақын орналасқан жалпы ауданы 54 мың гектарды құрайтын 348 жайылымдық жерді заңсыз берген. Қазіргі таңда сотқа талап қою арқылы бұзушылықты жою жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңға дейін 38 мың гектар мемлекет меншігіне қайтарылыпты. Осы және өзге де іс-шаралардың арқасында облыста ауыл халқы үшін жайылымдық жерлердегі тапшылық 538 мыңнан 386 мың гектарға дейін қысқарған. Өзге жаңалықтарға ойысайық. Қазақстанда атом электр станциясын салу қажет пе, жоқ па? Бұл сұрақ бірнеше жылдан бері күн тәртібінен түспей келеді. Қоғам екі-үшті пікірде. Бір тарап станцияның құрылысын қолдаса, екінші жақ қарсылық танытуда. Келісіп пішкен тон келте болмаса анық. Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің соңғы жолдауында мәселені жан-жақты қарауға шақырды. Бұл мәселе бойынша қоғамдық тыңдауларды егжей-тегжейлі кең ауқымды талқылауларды жалғастыруымыз керек. Біз маңызды стратегиялық мәселелерге қатысты түпкі шешімді референдум арқылы қабылдауымыз қажет. Бұл 2019 жылы сайлау алдында менің халыққа берген уәдем. Атом электр станциясын салу немесе салмау мәселесі бұл еліміздің болашағына қатысты аса маңызды мәселе. Сондықтан оны жалпы ұлттық референдум арқылы шешкен жөн деп санаймын. Қазір елімізде жария талқылаулар өтуде. Мұндай басқосу Петропавлда да ұйымдастырылды. Жиынға саланың басы қасында жүрген мамандар қатысып, аса маңызды экономикалық және саяси мәселе бойынша ой білдірді. Жерлестеріміз де сөз алды. Президент атап көрсеткендей, оны халықпен ақылдасып отырып шешу керек. Өйткені бұл шын мәнінде күрделі мәселе. Атом электр станцияларын салу, оның қуатын пайдалану керек. Өйткені бізде басқа сол қуат көздері жылдан жылға азайып келе жатыр. Сондықтан Қазақстан осы мәселеге ерте бастан қазір дайындалып, оны жан жақты талдап, соны шешу жолдарын іздестіруде. Біреу білсе, біреу білмес, бұған дейін Қазақстанда ядролық реактор болған. Ол Ақтауда 26 жыл жұмыс істеген. Тесінше елімізде арнайы ғылыми орталықтар бар. Ал станцияға аса қажет табиғи уран өндірісі бойынша республика күллі әлемде алдыңғы орында тұр. Павел Афанасьевтің сөзінше, бұл байлықта пайдаланбаса болмайды. Энергетическая безопасность – это составляющая часть национальной безопасности. Энергетикалық қауіпсіздік бұл ұлттық қауіпсіздіктің негізгі бөлігі. Біз әлі сырттан келетін энергияға тәуелдіміз. Тәуелділіктің салдарынан кейбір өндірісті бейшінға шығара алмай отырған жайымыз бар. Алысқа бармай-ақ өзіміздің жылу орталығын мысал ретінде алайық. Бір мұржасы құлағаннан кейін 20%-дан астам электр энергияны Ресейден импорттадық. Қазіргі таңда ядролық емес, қоршаған ортаға тасталып жатқан қалдықтардан келер қауіптен сақтану керек.
Жария талқылаулар жер-жерде ұйымдастырылады. Осыдан кейін жалпы ұлттық референдум өтпек. Әзірге отандастарымыз таңдау жасайтын күн белгісіз. Жаман айтпай, жақсы жоқ. Құдай бетін аулақ қылсын. Егер алда жалда бірдеңе бола қалса, күніміз құтқарушыларға қарайды. Ал сертке берік мамандар көмек қолын созуға қашанда әзір. Олар отқа да суға да қарамайды. Көздегендері бір халыққа жәрдем беру. Үлкен жауапкершілік арқалаған жандар қазанның 19-шы жұлдызында өздерінің кәсіби мерекелерін атап өтті. Петропавлда үздіктер марапат алды. Сюжет ұсынамыз. Бүгін қаһарман құтқарушылардың кәсіби мерекесі. Осыған орай облыс орталығында салтанатты шара өтті. Тілсіз жаумен алысқан азаматтар оқушылар сарайында бас қосты. Адамдардың игілігі, адамдар үшін қызмет ету. Барлық күштерін, тәжірибесі мен дағдыларын жер бетінде жоқ іске беру бұл адам өмірін құтқару. Солтүстік Қазақстан облысының өрт сөндірушілері мен құтқарушылары тәулік бойы халықтың қауіпсіздігін қорғауда. Жыл сайын олар 3000-нан астам жедел шығуды жүзеге асырады, 2000-ға дейін адамды құтқарады және төтенше жағдай аймақтарынан шығарады. 100-ге жуық зардап шеккендерге алғашқы медициналық көмек көрсетіп отырады. Тәртіп батылдық мінез. Осы қасиеттердің барлығы да бір ғана құтқарушының бойынан табылады. Азаматтардың еңбектері ерен. Мереке күні олардың ел игілігі үшін жасаған әрбір ісі тілге тиек етілді. Бейбіт күннің батырларына айналған жандар марапатқа да ие болды. Бұл күні көпшіліктің қошеметіне Ақжар аудандық нөмірі 8-ші өрт сөндіру бөлімінің бастығы Қуаныш Атаев ие болды. Азамат жүгім ол жұмысқа өмірінің 13 жылын арнаған. Еңбегі үшін оған төтенше жағдайлар министрлігінің алғыс хаты берілді. Тілі жоқ, жау ғой, тілсіз жау. Ол сөйлей алмайды, біз шыққан кезде білмейміз, қандай бізде не күтіп тұрғанымызды. Өртке кіргенде, ғимаратқа, үйлерге кіргенде, сол бір құрылыс болсын, құрылыс үйлер болғанда да кіргенде білмейміз де не күтіп тұрғанымызды. Бұл алғыс хат тек қана менің еңбегім ғана емес, бұл барлық 8-ші өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамының еңбегі деп есептеймін мен. Өте қуаныштымын. Гүлжан Зекрина облыстық департаментте қызметкерлердің құжаттарымен жұмыс істейді. Шақыртуға шықпаса да жерлесіміздің шаруасы шаш етектен. Азаматшыға Ерік Сарыбаев министрліктің грамотасын табыс етті. Еш өкінбейм, өте қуаныштымын. Осындай адал, еңбекқор, керемет батырлар арасында жұмыс істегеніме шын жүректен бүгін кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Әрқашанда дендеріңіз сау, отбасыларыңыз аман болсын мерекелеріңізбен. Жалпы қазір өңірде 30-ға тарта өрт сөндіру бөлімі бар. Мекемелерде 700-ден астам құтқарушы тер төгеді. Әңгіме ауанын өзге арнаға бұрамыз. Осыдан бір ай бұрын елімізде үздік педагог байқауы басталған болатын. Үш кезеңнен тұратын сайыстың біріншісіне қатысу үшін 1000-ға жуық өтініш келіп түсіпті. Оның 460-ы топ жарып облыстық кезеңге жолдама алған. Енді қараша айының соңында үздік атанғандар республикалық кезеңде күш сынасады. Оның ішінде 3 солтүстік қазақстандық ұстаз бар. Бірі Шалақын ауданының бастауыш сынып мұғалімі, екіншісі Мағжан Жұмабаев ауданда география пәнінен сабақ берсе, соңғысы Лорд дарынды балаларға арналған облыстық мамандандырылған мектеп-лицейінің тарих және құқық негіздерінің мұғалімі. Оқу ағарту министрлігінің хабарлауынша, республикалық кезеңнің қорытындысы бойынша 64 жеңімпазға үздік педагог сертификаты, үздік педагог төсбелгісі және 3 миллион 450 мың теңге ақшалай сыйлық берілмек. Мектеп оқушыларының оқуға деген құлшынысы артты. Оған себеп шәкіртақы. Қазір қаладағы Ғабит Мүсіреп атындағы нөмірі 43-ші орта мектебінде 927 ұл қыз білім алады. Соның 102-сі оқу озаты. Зейінді жастардың еңбектері қазір стипендиямен бағаланып отыр. Оларға 3-20 мың теңге көлемінде қаржылай қолдау көрсетіледі. Егі науқан мекемеде 2017 жылы басталған, бастаманы осы мектептің түлегі болған меценат қаржыландырып отыр. Оқу ұясы басшылығының айтуынша, балалар сабаққа ден қойып жоғары нәтижелерге қол жеткізіп жүр. Мәселен, өткен жылы 49 оқушы халықаралық, ал 56-сы республикалық олимпиадалар мен байқауларда жүлдегер атанған.
Біреу ақша таратады, ал біреу қалтадағыны қоржынға салады. Статистикалық дерекпен бөлісейік. Қаржы пирамидалары 12,7 миллиард теңге шамасында шығын келтірген. Сұмдық ақша. Мұндай мәліметпен Ішкі істер министрлігі бөлісті, деп хабарлайды ЛС агенттігі. Ағымдағы жылдың 9 ай ішінде құқық қорғау органдары алаяқтық топ құру және оны басқаруға қатысы бар 24 құқық бұзушылық тіркеді. 53 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Алаяқтардың құрығына 228 қазақстандық іліккен, ал өткен жылдың сәйкес кезеңінде осыған ұқсас 36 қылмыс тіркеліп, одан келген шығынның көлемі 4,6 миллиард теңгені құрады. Қазіргі таңда 20 қаржы пирамидасына қатысты тергеу жалғасуда. Көлденең жолмен табыс табудың тағы бір түрі есірткі жасыру. Өкінішке қарай кейбір жастар осыны таңдайды. Білуімізше, зиянды дүниені анда-мында тығып күтіп отырған адамға хабарлау бір сыпыра ақша. Алайда жалынды қыз жігіттер мұның арты темір тор екенін ұғынбайды. Петропавлда осында екі колледж студенті қолға түсті. Аңқа ватана баламыз оқуға кетті деп жүрсе, олар заңның ала жібін аттап жүрген. Тілші тарқатсын. Петропавлда есірткі сатты деген күдікпен екі колледж студент ұсталды. 18 бен 21-дегі жастардың бірінен кесек зат салынған 21 пакет алынса, екіншісінен тағы осында екі пакет табылған. Оның ішінде мефедрон болған. Аса қауіпті синтетикалық психотроптық заттың салмағы 19,181 граммды құрады. Ұсталған екеу бұлыспен қосымша ақша табу үшін айналыстық деген. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 297-ші бабының 3-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Баптың санкциясы сай 10 жылдан 15 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Жалпы жыл басынан бері облыста есірткі сатудың 84 фактісі тіркелді. Жұмыс күндері кешкі 10-нан, ал мереке және демалыс күндері 11-ден кейін шулауға тыйым салынған. Жалпыға ортақ ережені елемегендерге 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл қарастырылған. Жыл басынан бері Петропавлда мұндай құқық бұзушылықтың 1600-ден астам фактісі тіркелді. Соңғы жайттардың бірі күні кеше Бөкетов көшесіндегі үйлердің бірінде болды. 4 жасөспірім шулап көршілерге маза бермеген. Полиция екеуінің ішімдік ішіп алғанын анықтады. Жауапкершілікке жастар емес, олардың ата-аналары тартылды. Жалпы мұндай фактілердің дені жалдамалы тәуліктік пәтерлерде болады дейді мамандар. Ағымдағы аптаның басында Петропавлда төбе шашты тік тұрғызған оқиға орын алды. Ажал айтып келмейді деген рас екен. Облыс орталығында қыршыннан қиылған жастың өліміне қатысты медициналық сараптама тағайындалды. Іс сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Жазатайым оқиғаның неден болғаны белгісіз. Доп теуіп көгалға құлап қайтыс болған жас небірі 18-де. Дәрігерлері марқұмды Жамбыл мен Чайковский көшелерінің қиылысындағы футбол алаңынан алып кеткен. Бұл жайттың жай жапсары тергеу мен зерттеу жұмыстарынан кейін белгілі болады, деп мәлімдеді облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Ажалға қарсы тұру мүмкін емес. Марқұмның жақындарына қайғыра көңіл айтамыз. Әрмен қарай жалғастырайық. Демалыс күні Темірбек Жүргеновтың 125 жылдығына арналған Қазақстан драма театрларының 29-шы республикалық фестивалі мәресіне жетті. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген 10 өнер ұжымы теріскей халқына қойылым қойды. Ауқымды фестиваль барлығы 9 номинациядан тұрды. Үздік әйел және үздік еркек рөлдері, үздік режиссер, үздік сценографиялық шешім және тағы басқалары. Бас жүлдені Ғабит Мүсіреп атындағы Алматы жастар мен жасөспірімдер театрының ұжымы еленді. Осы 10 күн ішінде әртүрлі театрдан келіп қатысқан спектакльдерді бағалаған кезде біз театрда режиссерлік өнерде ізденістер бар екен, актерлік өнерде ізденістер бар екендігіне куә болдық. Бұның жарқын дәлелі ретінде біз гран-приді беріп отырған Ғабит Мүсірепов атындағы Академиялық балалар мен жасөспірімдер театрының Бернард Альбаның үйі деп аталатын спектаклін ерекше айтқымыз келеді. Бұл спектакльдің режиссері Дина Жұмабай шын мәнісінде көркем эстетикалық мағынасы терең спектакль әкеліп, көпшілік көрермендерді сондай тамаша қойылым ұсынды. Мұндағы енді барлық жағынан да спектакльдің музыкасы да, актерлық өнері де сонымен бірге
сценографиясы да барлыгы бир жерде тогуступ, бүткүл көрөрмөндөрдүн көңүлүнөн чыккан спектакльдердин бири болду. Петропавлда айтыс өнөрү одан әрі дамый түспек. Жасыратыны жоқ, әкенің қаны мен ананың сүтімен келетін өнеріміз ондаған жыл дамудың даңғылы жолына түсе алмады. Көш қозғалды. Қазір өңіріміздің намысын түрлі додаларда абыроймен қорғайтын ақындарымыз бар. Олардың қатары болашақта толықпақ. Қатарды толықтыруға облыс орталығында ашылған айтыскерлер сыныбы үлес қосатын болады. Абай атындағы мамандандырылған қазақ мектеп гимназиясына өңірімізге танымал тіл мамандары ақындар кіріп келеді. Құрметті қонақтарды білім ұясының таланттары қарсы алды. Меймандар бас ақынның аты берілген оқу ұясына жайдан жай келген жоқ. Қара шаңырақта музыка, хореография және театр бағытында жұмыс істейтін орталық бар. Бүгін бұл тізімге айтыс қосылды. Бұл болмаған жағдай. Егер де бұның жұмысына тоқталатын болсақ, бұл жүйелі түрде оқылатын болады. Балаларды 8 оқушы таңдап алдық. Бүгінгі күнде қалалық білім бөлімінен бізге 16 сағат берілді. Жыл бойы жүретін болады. 42-тен майға дейін, мамыр айына дейін балалар кабинет ашылды. Балалар жүйелі түрде аптасына 2 сағат әр бала білім алып, айтыс туралы, ақындық өнер туралы, жалпы айтыстың тарихы туралы сол барлығымен мағлұмат алып танысатын болады. Оқытушы белгілі. Балаларға ұлттық өнердің қыр-сырын өңірімізге танымал ақын Жарқын Жұпархан үйретеді. Яғни дайындап аламанға қосады. Айтыскерлер сыныбы ашылмас бұрын жиналғандар арнау тыңдады. Қазақтың қар өлігін қамшы қылдым. Ойымның өресінен тіліп алып. Ақындар сыныбын аштық бүгін. Бақжан айтқан қазақтың күні жарық. Ұлтымның ұлы өнерін ұлықтаған армысың абайдағы. Көп күттірген сәтте келіп жеттім. Айтыскерлер сыныбын талай жастың томағасын сыпырған күйші облыстың құрметті азаматы Серікбай Құсайынов пен тіл маманы Жанар Таласбай ашты. Айта кетейік, қазір мектеп гимназиясы қабырғасындағы өнер орталығында 420-ға тарта бала тәлім алады. Жексенбіні тосатын кешкі 8-де бұйыл ашылғанына 25 жыл толып отырған МТРК арнасын қосатын құрметті көрермен ардақты ағайын. Көздашып жоманша апта бағдарламасының кезекті шығарылымы да аяқталып қалды. Сау, саламатты болыңыздар.